Спорт мемлекеттің мәртебесін, ұлттың намысын айқындайтын, халықтың жанкүйерлік рухын көтеретін сала. Сондықтан еліміз оны дамытуға ерекше көңіл бөледі. Президент әсіресе бұқаралық спортты дамытуды мемлекеттің әлеуметтік саясатындағы маңызды басымдықтардың бірі ретінде белгілеп отыр. Бұл бағыттағы жұмыстар өз деңгейінде атқарылса, талай игі іске мұрындық болары анық. Необходимо обратить самое серьезное внимание на спортивный творческий потенциал подрастающего поколения. В условиях дефицита финансовых средств нет смысла содержать профессиональные спортивные клубы полностью за государственный счет. Миллиарды тенге из бюджета государства и квази-государственных компаний расходуются неэффективно. Приоритет нужно отдать массовому спорту, физкультуре и, конечно, детям. В каждой области, крупных районных центрах следует открыть спортивные секции. Бұқаралық спортты дамыту мақсатында бүгінде еліміздегі балаларды арнайы спорттық үйірмемен қамту жұмысы да жүйелі жүргізіліп келеді. Сондықтан жыл өткен сайын баласын спорттың әртүрлі саласына жетектеп әкелетін ата-аналардың саны көбейген. Енді бас мақсат бүгінгі күнде біз енді жанбасты шаққанда қаржыландыру спорт үйірмелері жүріп жатыр ғой. Енді осы үйірмелерді біз ауылдық жерге тартсақ деген ойымыз бар. Себебі ақша ауылға барғаннан кейін оның атын кәсіпкер болады. Кәсіпкер барғаннан кейін ол жерге жағдай жасалады. Енді ауылдық жерлерде де салынып жатыр, бірақ бүгінгі күні өте аз. Алдағы уақытта біз жергілікті атқарушы органдармен бірге осы бағытта жұмыс істейтін боламыз. Бүгінде елімізде дене шынықтырумен және спортпен шұғылданатын адамдардың саны 38%-ға жеткен. Бұл шамамен 7,5 миллионнан астам адам салауатты өмір салтына бейім екендігін көрсетеді. Республикада жыл сайын 1,2 миллион адамды, оның ішінде 500 мың ауыл тұрғынын қамтитын түрлі деңгейдегі 25 мыңнан астам бұқаралық спорттық іс-шаралар өткізіліп тұрады. 2019 жылға шейін тұжырымдамада біз енді бұл мына халықтың санын 50%-ын шұғылдануға жағдай жасаймыз. Инфрақұрылымды 65%-ды қамтамасыз ету керек сұраныс халықтың. Мектеп оқушыларының, студент жастардың 80%-ын спортқа тарту туралы меже қойылған. Және де өзекті екі мәселе, бұл біреуі аула клубтарын дамыту туралы ұсыныс бар сол жерде, және спорттық секцияларды 800-ден асып жасап отырмыз. Облыс орталықтарымен ірі мегаполистерде салауатты өмір салтын қалыптастырып, бұқаралық спортты дамыту мақсат емес, маңызды міндеттердің бірі. Денсау ұлт әрбір азамат үшін сапалы және қолжетімді денсаулық сақтау ұлттық жобасы аясында елімізде тегін үйірмелер көбейіп келеді. Оның көбі 18 жасқа дейінгі балаларға арналған. Мемлекет басшысы тиісті саланы дамыту арқылы өңірлердің әлеуметтік-экономикалық көрсеткіштері бағаланатынын бір емес бірнеше мәрте айтқан болатын. Требуется возобновить деятельность детских кружков, где представители юного поколения могли бы постигать азы творчества и ремесленничества. Современные реалии бывают настолько опасными для детей, что их энергию и любознательность нужно направить в правильное русло. Ведь дети – это будущее нашего государства. Работу акимов будем оценивать по этому критерию. Бұл елорда іргесіндегі Аспан спорт кешені, пригородный тұрғын алабында орналасқан. Ашылғанына биыл 3-ші жыл, оның ішінде балаларға арналған мамандандырылған спорт мектебі бар. Кәмелет жасқа толғанша кез келген бала қалаған спорт түрімен айналыса алады. Жекешелік мемлекеттік қағидаты негізінде салынған заманауи нысанда республикалық және халықаралық дәрежедегі спорттық жарыстар жиі өткізіліп тұрады. Әр үйірменің шәкірттері айтулы додаларда бақ сынап, биік белестерді бағындыруда. Спорт түрлерінен 8 спорт түрінен тегін жаттығулар спортшыларға арналған. Біз 6 жастан бастап 18 жасқа дейін тегін спорт түрлері қатыса алады балалар. Каратэ, тайквандо, джиу-джитсу бар, самбо бар, қазақ күресі бар, дзюдо бар, мұнда мысалы волейбол бар, және настольный теннис бар. Оның бәрі бізде тегін өткізіледі. Осы пригородный алабында тұратын адамдарға жақын әрде ыңғайлы. Жалпы спорт саласына елімізде үлкен қолдау бар. Саланың дамуына бұқаралық спорт қозғалыстарын жетілдіруге, жетістіктерді ынталандыруға бағытталған ауқымды іс-шаралар жеткілікті деңгейде. Соңғы жылдары әуесқой спортшылар мен әртүрлі құрылымдағы қызметкерлер арасында республикалық, облыстық және аудандық жарыстар саны да көбейді. Оның басты мақсаты бұқаралық спортты жандандыру. Жыл басынан бері Қазақстанда 60-ның үстінде үлкен халықаралық турнирлер өткізілді.
Және де үлкен-үлкен республикалық жарыстар болды кешенде. Оның біреуін айтатын болсақ, біз мына мемлекеттік қызметшілерді, жергілікті атқарушы орган әкімдіктердің қызметкерлерін Талдықорған қаласында жинап, осы үлкен бұқаралық спартакиадасын жүргіздік. Осы күні кеше ғана министрліктер арасында, орталық органдар арасында спартакиада өткіздік. Енді мына 42 айында келесі жылы білесіздер ғой, көшпенділер ойын болады. Соның алдында бір өзіміз ұлттық фестиваль ат спорт ойындарын өткізу жоспарлап отырмыз. Қазақстан тарихында алғаш рет халықтың өмір сүру ұзақтығының деңгейі 22-ші жылдың қорытындысы бойынша 74 жасқа жетті. Өмір сүру ұзақтығының өсуіне экономиканың жетілуі, әлеуметтік әл-ауқат, оның ішінде денсаулық сақтау саласының дамуы сияқты факторлар әсер етеді. Бұл ретте бұқаралық спорттың өмір сүру сапасына ықпал ететінін де айта кеткен жөн. Не зря в народе говорится: в здоровом теле здоровый дух. Для того, чтобы и душа нашего народа, и тело были здоровы в первую очередь. Тәнсаудың жаны сауды бекер айтылмаса керек. Халықтың жаны да, тәні де мұқты болу үшін кез келген адам бойында алдымен өз-өзіне деген мұқты жауапкершілік болуы тиіс. Ал 60% ол генетикаға байланысты. Өмір сүру ұзақтығына экология тікелей әсер етеді. Отандастарымыз спортты жанына серік етуі керек. Өмірдің сапасын жасатамыз десек, экологиялық ахуал, экожүйе дұрыс болғаны жөн. Денсаулықты нығайтуды әр адам өзінен бастаса, еліміздегі саламатты ортаның жақсаратынына сенемін. Определенные требования для поддержания здоровья человека и установить тезис ответственности самого человека за свое здоровье. В этом плане играет очень важную роль именно здоровое питание. Салауатты өмір салтын сақтаудың бірден-бір жолы дұрыс тамақтану. Өмір сүру ұзақтығы мен өмір сапасы тек соған байланысты. Әрине, спортпен мүмкіндігінше жиі шұғылдану қажет. Адамның өзі үшін, дамуы үшін қажет фактор. Созылмалы аурулардың 60% дұрыс тамақтанбаудан болады. Оған бала кезден, мектеп жасынан бейімдеп дағдылану қажет. Спорт та солай, дағдыны қажет етеді. Соның арқасында дені сау болып қалыптасады. Бұл әлдеқашан дәлелденген. Мұны халқымызға ұстану керек деп ойлаймын. Я в это очень сильно верю. Я думаю, что есть огромные возможности для того, чтобы этого добиться. Спорт өмір сүру ұзақтығы мен оның сапалы болуының кепілі. Осы бағытта ел үкіметі әзірлеген тұжырымдама сәтті іске асырылса, жоғарыда мамандар айтқан дені сау ұлт қалыптасады. Бұқаралық спортты халық арасына кеңінен тарату, дәріптеу бойынша үлкен ауқымды жұмыстар жүргізіліп жатыр министрлік тарапынан. Биылғы жылы өздеріңіз білесіздер, арнайы тұжырымдамамыз қабылдады. Осы тұжырымдамада біз 29 жылға шейін жүйелі түрде спортпен айналысушы халықтың санын 50%-ға жеткізу туралы меже қойып отырмыз. Енді бұқаралық спорттың негізі бұл үш тетігі бар, дамытудың механизмі. Ол бірінші, бұл инфраструктура халыққа керек. Екінші, спортқа машықтандыратын, үйрететін, дәріптейтін адамдар болу керек. Үшінші, бұл үгіт-насихат жұмыстары. Мәдениет және спорт министрлігі 2030 жылға қарай дене шынықтыру мен дене спортпен жүйелі түрде айналысатын балалар мен жасөспірімдердің үлесін 45%-ға, ал спорттық белсенді халықтың көрсеткішін 50%-ға дейін ұлғайтуды көздеп отыр. Сондай-ақ ерекше қажеттіліктері бар адамдар арасында бұл көрсеткішті 23%-ға дейін арттыру да негізгі жоспардың бірі. Мұндай жобамызда бар, қолжетімді спорт деген. Біз алдыңғы жылы осы Қазақстанның 7 облысында жүргізіп көрдік. Өте сұраныс қолдау тапты. Кеше ғана үкімет сағатында премьер-министрдің алдында біздің министр осы бойынша айтып өтті. Бұл жұмысты да енді біз анау ауылдық орталықтарға жеткізу ұсыныс алып отырмыз. Бұл қолжетімді спорттың ең басты бір жақсы жері, мына жергілікті атқарушы органдар жаттықтырушыларды қаржыландырады да, жаттықтырушылар мына парктерде, орталықтарда, саябақтарда халықпен бірге әр күнде белгіленген сағатта машықтану жұмыстарын жүргізіп отырады спорттық тарту бойынша. Спорттың 7-8 түрі қамтылған, оның ішінде скандинавский ходьба бар, йогамыз бар, жүру бар спорттық, жеңіл атлетикамыз бар, стол теннисі бар. Қолжетімді спорт бағдарламасы аясында бас қаламызда 13 алаң мен мектептерде балаларға теннис тегін үйретіліп жатыр. Биыл Астана қаласында теннистен 20 республикалық және халықаралық турнир өткізу жоспарланған, оның қатарында ел чемпионаты да бар. Республика аумағында жыл сайын теннистен 150-ден астам республикалық және халықаралық турнирлер өткізіледі.
кезгілген дәрежедегі жарысты қабылдайтын спорт нысанының бірі Астана қаласындағы Дәулет теннис орталығы. Бұл еліміздегі ең бірегей кешен, ал оның басты артықшылығы корттардың кәсіби спортшыларға лайықталып салынуында, яғни мін жоқ. Заманауи жабдықтармен жарақталған, ал оны ұсынатын Қазақстан теннис федерациясы спорт орталығының мамандары балалардың қызығушылығын оятып, тенниске баулу үшін қала саябақтары мен мектептердегі алаңдарда шеберлік сағаттарын өткізіп, қабылдау жүргізеді. Одан кейін осы корттарда жаттықтырады. Наш теннисный центр Дәулет был открыт официально 24 октября. Теннис орталығы ресми түрде 2019 жылдың 24 қазанында ашылды. Оның ашылу рәсіміне сол уақыттағы әлемнің бірінші және екінші ракеткасы Новак Джокович және Рафаэль Надаль қатысты. Бүгінде біздің орталықта 600 бала теннистің қыр-сырын үйреніп жатыр. Бірнеше санат бойынша жаттығу жасап, жарыстарға қатысады. Мемлекеттің қаржыландыру есебінен тегін қатысады. Ақылы негізде де жұмыс істейтін топтар бар. Соңғы жарты жылдықта бұл топтан 2 спорт шебері шықты. Нәтижеміз осындай. Вячеслав Куфель, так как они успешно выступили на зимнем чемпионате Республики Казахстан. Қазақстандық тенниске қатысты тағы бір дерек. Бүгінде аталған спорт түрімен 20 мыңнан астам адам тұрақты айналысады. Оның ішінде 5 мың теннисші 10 жасқа дейінгі бала. Бұл жобаны іске асыру нәтижесінде тенниспен айналысатын балалар санын 10 мыңға дейін арттыруға мүмкіндік болады. Дәулет теннис орталығының өрендері еліміздегі үздіктер қатарында, өйткені кешендегі барлық талаптар әлемдік стандарттарға сай келеді. Талап пен талант болса жеткілікті. Топ жаруға барлық мүмкіндіктер бар. Красный мяч – это для начальных 5-7 лет, он поэтому такой большой и достаточно легкий. Затем мына қызыл доппен теннисті жаңадан бастаған 5 және 7 жас аралығындағы балалар ойнайды. Ол үлкен әрі жеңіл. 7-8 жастағы санаттағылар қызыл-сары допқа көшеді. Стандарты теннис тобына ұқсайды. Бірақ одан сәл жеңілдеу. 8-9 жастағы балалар тенниске бейімделу үшін жасыл доппен ойнайды. 10 жастан бастап осындай стандартты доппен жаттыға бастайды. Бұл әлемдік стандарт. Біз тек мықтыларды дайындаймыз. Залог здоровья – это на самом деле занятие физической культуры. Бұқаралық спортты дамыту мақсатында елімізде тағы 113 жаңа спорт нысанын салу жоспарланып отыр. Сондай-ақ, министрлік 20-сын жаңарту және жұмыс істеп тұрған 6 спорт нысанын қайта жарақтандырудан өткізбек. Ал ауылдық жерлерде шағын бюджетті спорт құрылыстарына және модульді үлгідегі шығына аз, тез салынатын спорт кешендеріне басымдық беріледі. Сондай-ақ, саланы бақылайтын ведомство спорттық инфрақұрылымды жақсарту мақсатында бизнес өкілдерін тартуды көздейді. Яғни кәсіпкерлер спорт нысандарын жарақтандыру мен құрылысының бір бөлігін өтеуге үлес қосады. Енді қазір елімізде 43 мың спорт кешендері жұмыс істеп жатыр. Бұл қолжетімдіктің 50% қамтып тұр халық арасында. Әлі де көптеген жұмыстар атқарылуда. Биылғы жылы мемлекет басшысының тапсырмасы болды, өздеріңіз білесіздер, осы сенатта сөйлеген сөзінде жеке кәсіпкерлерді спорт саласына қаржыландыру жұмсалған қолдау туралы тапсырма болды. Осы тапсырмаға орай біз бүгінгі базасын жинап жатырмыз. Соңғы 3-4 жылда есептегенде 65 спорт кешені жаңа жеке қаржы есебінен салынған болатын. Негізі айта берсек, мұндай азаматтар өте көп. Бизнес өкілдерімен мемлекет қазынасы арқылы бой көтерген нысанның бірі Маңғыстау облысының орталығында жұмыс істеп тұр. Маңғыстау облысына жұмыс сапары барысында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев оған арнайы барған болатын. 2500 адамға арналған спорт кешенінде баскетбол, волейбол, футбол, жеңіл атлетика, бокс, дзюдо, ауыр атлетика секілді спорттың 19 түрімен шұғылдануға жағдай жасалған. 43 мың шаршы метрді алып жатқан нысанда халықаралық додаларды өткізуге толық мүмкіндік бар. Осы спорт залдан енді бұйырса чемпиондар шығады деп ойлаймын. Бекзат ағаларымыз сияқты әлем чемпионы болуға тырысамыз. Бізге үкімет барлық жағдай жасап отыр деп ойлаймын. Біз жастар көп туымыз желбіретуге келдік. Олимпиада чемпионы болып, әлем чемпионы болып, соған тек еңбек етіп, соған талпынуымыз керек деп ойлаймын. Даңқты спортшылардың жүріп өткен жолы мен жеңісті сәттері өңірдегі өрендерді қанаттандырады. Бұл кешенде де еліміздің басқа өңірлеріндегідей 18 жасқа дейінгі спортшыларға арналған тегін үйірмелер бар. Жалпы соңғы жылдары Маңғыстауда бұқаралық спортпен айналысатын адам саны көбейген. Маңғыстау облысында 264 мың
спортпен шұғылданат, оқсаны оның 126 мыңы ауылдық жерлерде шұғылданатын болса, жалпы 36.4%-ын құрайды Маңғыстау облысы бойынша. Жалпы біз 25-ші жылға дейін 50%-ға жеткізуді жоспарлап отырмыз. 25-ші жылға дейін 100 спорт алаңы мен 10 спорт зал, сонымен қатар 4 спорт кешенді жоспарлаудамыз. Елордада спорт нысандарын айтпағанда, жанға жайлы кез келген саябақ пен қоғамдық орындарда тиісті инфрақұрылым жүргізілген. Соның нәтижесінде бұқаралық спортқа бейім жастар көп. Осы көпірдің астындағы жаттығу алаңдары демалыс аймағы ашылғалы бері достарымызбен көбінесе осында келіп демалуды әдетке айналдырдық. Мұнда орналасқан, яғни жаттығу залдары бар, анда жастар гитарамен өлең айтып, кешкі сауықтыру кешінде жастардың көңілін алып жатады. Одан қалды бері мұнда достарымызбен баскетбол ойындарын ойнап, басқа қала тұрғына елордамыздың бүкіл жастары осында жиналып жатыр. Әрқашан демалыс сайын күнделікті кеште болсын, жаздың әдемі кешінде. Біз ең бастысы басқа жандарға өзіміздің кедергімізді келтірмейміз. Әркім өзінің спорт түрімен айналысады осында. Велосипедпен Анадолы жұртына дейін жеткен елордалық Ернат Мелсұлы да бұқаралық спорттың дамуына тиісті жағдай жасалып отырғанын айтады. Бұл өз кезегінде өзге өңірлерге үлгі болатындай жайдың бірі. Велосипедпен жүруге ең ыңғайлы жер осы саябақ қой шіркін. Бұнда барлық жағдай жасалған. Велосипедтің арнайы жолы бар, сосынау жаяу адам жүруге, жүгірушілерге арналған жеке-жеке жолдар бар. Олар бір-біріне ешқандай кедергі жасамайды. Және мына су бұрқақтар қандай керемет. Көк майса, көгал кілемдей жайқалып жатыр. Сосын осы саябақта отбасымен, бала-шағасымен, сүйіктісімен жайбарақат қыдырып жүрген адамдарды көргенде көңілге қуаныш ұялайды. Көзің тояды, жаның рахаттанады соларды көргенде. Жалпы инфрақұрылым еліміздің түкпір-түкпіріндегі ауылдарға да жетуі тиіс. Бұл мемлекет басшысы белгілеген міндеттердің бірі. Сонымен қатар ауылдағы спорт нұсқаушыларының саны 4000-ға дейін ұлғаяды. Мектептер мен жоғары оқу орындарының жанынан тұрақты негізде жұмыс істейтін спорт клубтары мен командалар құрылады. Олардың арасында аудандық, облыстық және республикалық жарыстар өтеді. Бүгінгі күні нақты айту керек, облыс орталықтарында инфраструктура бұқаралық спортқа көп жеңгейде жақсы жасалған. Енді біздің мақсатымыз бұл межені мына ауылдарға жеткізу. Бүгінгі облыс орталықтарында, қалаларда, район орталықтарында да условия бар деп айтуға болады. Өйткені осы 2 жылдан біз 100 спорт салдық. Былтырғы жылдың өзінде 10 спорт салды. Осы спорттардың бәрі ауылдық жерлерін салды. Биылғы жылдың өзінде осы 23-25 жылдары 136 спорт объекттері салынып, қайта жаңғыртудан өтетін модернизация жүргізіліп отыр. Елімізде жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп жүргізілген талдау негізінде жұмыс істеп тұрған білім беру орындарының базасында жаңғыртуды, қосымша жарақтандыруды қамтитын спорттық инфрақұрылымды дамытудың жоспар кестесінің жобасы әзірленгенмен ескерілмеген мәселелер де бар екен. Енді мында бір мәселе бар. Бүгінгі күні бұқаралық спорт, егер біздің қолданыста заңдар алсаңыздар, бұл бірақ ауыз сөзбен екі сөзбен айтылған. Енді біздің атқарушы билік, атқарушы министрлік осы салада бұқаралық спорттың нормативтерін заңға енгізу туралы жұмыстарымыз бар. Себебі мына әр ауылда қазір уличный тренажер бар, воркаут площадкалары бар, мини футбол бар. Соны қарасаңыздар, мысалы үлкен зал миллион тұрады, бір жерде кішкентай ғана тұрады, бір жерде үлкен болып тұрады. Соның нақты бізге несі керек, заңмен бекітілген тұжырымдамасы керек. Мысалы осынша адамға мынандай тренажерный зал, уличный тренажер керек, осынша адамға мынандай площадкада воркаут площадка керек, мынандай футбольный зал керек деген осы жақта жұмыс істеп жатырмыз қазір. Бұқаралық спорт кең қанат жайған сайын ұлт болашағына деген сенімнің беки түсетіні анық. Дені сау әрбір тұрғын мемлекетіміздің дамуына өз үлесін қосады. Сол себепті бұл бағыт басымдыққа ие болып отыр. Thank you.